Қаптаған өсек аяң, жалған жала жабу, қауесет сөздер, бәрінен шаршадық. Өмірде кімсіз? Айнаға қараңыз. Енді жақсылық жасауды көп адам енді атқара бермейді. Өзіңіз жақсылық жасаған кезде қандай күйде боласыз? Мен шынымды айтсам, біреуге жақсылық, ол қуанады ғой, мен одан артық қуанамын. Жүрегіңіз қуанады. Иә. Иә, жүректің қуанышы, жүректің қуануы деген ол да бір бақыт шығар. Қалай ойлайсыз, аға? Өте бақыт. Болат қатыгез деген сөзді естіп қаламыз. Мен айтамын, қалай сіздер сол сөзге қиясыздар деймін. Осындай сөздерді біз неге таратады екенбіз, аға? Сіз өзі жалпы бір адамның артынан жаман сөз айтып көрдіңіз бе? Мен адамды жамандай алмаймын. Біреудің артынан бір рет әлі жаман сөз айтқан емеспін. Мен енді халықты өздері біледі ғой. Қалай мен біреуді жаман деп айта аламын білмей жатып? Қаптаған өсек аяң, жалған жала жабу, қауесет сөздер, бәрінен шаршадық. Өмірде кімсіз? Айнаға қараңыз.